Бүгін біз қарастырып отырған Конституцияға енгізілетін түзетулер, мемлекет басшысы бастамашылық жасап, дәйекті түрде жүргізіп отырған жаңартылған демократиялық реформаларды тиімді жүзеге асыру үшін түбегейлі маңызға ие. Соңғы жылда демократиялық институттарды нығайту үшін үлкен жұмыс атқарылды. Партия жүйесін дамытуға, азаматтарымыздың құқықтарын қорғауға және оны іске асыруға бағытталған заңдар қабылданды. Алғаш рет жергілікті әкімдерді тікелей сайлау енгізілді. Осы жазда біздер аймақтарда болып азаматтармен пікір алыстық. Бұл реформалар қазірдің өзінде оң нәтиже беріп, халықтың қолдауына ие болды деп толық айтуға негіз бар. Бүгін біз жаңа әділетті Қазақстанды бірге құрып жатырмыз. Бүкіл халықтық референдумда мақұлданған конституциялық реформа саяси жүйені сапалы қайта құрудың негізін қалады. Оның мақсаты суперпрезиденттік модельден бас тарту, саяси бәсекелестікті дамыту және билікті монополияландыру үшін мүмкіндіктерді болдырмау, елді басқару азаматтарды кеңінен тарту. Бірақ жаңа демократиялық нормалар тезірек жұмыс істеу үшін бүкіл мемлекеттік басқару жүйесін қайта іске қосу қажет. Бұл міндетті ел президенті 1 қыркүйектегі жолдауында ұсынған болашақтағы сайлау шешуі тиіс. Алдағы президенттік және парламенттік сайлаудан кейін президент, жаңартылған парламент және қалыптасқан үкімет біртұтас саяси парадигмада бірге жұмыс істеуі маңызды. Сондықтан мен депутаттарды Конституцияға ұсынылған түзетулер мен заң жобасын қолдауға шақырамын.